Филиппинде 1300 оқушы кәмпиттен уланып ауруханаға түсті. Оқиға оңтүстік Сулигао провинциясында болған. Астан ұшынғандардың дені бастауыш сынып оқушылары, сонымен қатар арасында ұстаздар да бар. Олардың барлығының дуриан қосылған тәттіні жегеннен кейін жүректері айнып, бастары айналған екен. Оқиғадан кейін 12 сатушы қамауға алды. Тергеу малдары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, дуриан оңтүстік шығыс Азияда өсетін жеміс. Жиіркенішті иесінің кесірінен оны қонақ үйлер мен қоғамдық көліктерге алып кіруге қатаң тыйым салынған. Соған қарамастан дуриан өңірде жемістердің патшасы саналатын көрінеді.